Кублей жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен Ерменова жеке кәсіпкерлік арасындағы Цилковский тұрғын үй кешеніне қатысты дау-дамайдың аяқталар түрі көрінбейді. Тараптар бұған дейін бір ымыраға келе алмады. Ал Орал қалалық экономикалық соты азаматтық процедуралық кодекстің 220-шы бабына сәйкес істі өндіріске қайталу туралы шешім қабылдады. Серіктестік пен кәсіпкер арасындағы даудың басталғанына бірнеше жыл өтті. Бұған дейін өткізген кездесулер де еш нәтиже берген жоқ. Тараптар бұған дейін өздерін сүттен ақ судан тазамыз деген танбай келеді. Бүгін сотта осы іске нүкте қойылу керек болатын. Бірақ шешім тағы да кейінге шегерілді. Судья установлен, что спор имеет большой. Кублей кәсіпорны мен құрылыс компаниясының арасында Цилковский көшесі бір үйге қатысты туындаған дау қоғамдық сипат алды. Сот өз тарапынан азаматтық процессуалды кодекстің 273-ші бабы 7-ші тармағына сай олардың ортақ бейбіт шешімге келуіне мүмкіндік берді. Соттың түпкілікті қандай шешім шығарары әзірге белгісіз. Бұлай тартса арбасынып, бұлай тартса өгіз өлетінің кері болып тұр. Егер кәсіпкер жеңсе, өндіріс ұжымы жұмыссыз қалуы мүмкін. Ал керісінше болса, тұрғындар үйсіз далада қалатын түрі бар. Бұл мәселенің оң шешімі тараптардың өзара ортақ келісімге келуі. Бірақ тұрғындар мен құрылыс компаниясының құқығын қорғаушы заңгер бұған келіспейді. Бір тарап сынып, екіншісі келіскен жағдайда іс 10 тәулік ішінде процессуалдық сотта қаралуы керек. Егер келісімге келмесе, сот жалғасуға тиіс. Біздер барлық сот сатыларынан өттік. Бүгін осы іске қатысты шешім шығарылуы тиіс болатын. Ол болмады. Бұл таңғаларлық жағдай. Осылайша шытырманның нақты шешімі жария етілмеді. Ал Кублей компаниясының өкілдері болса, соттың мәжіліс залынан асығыс шығып кетті. Ақболат Мұсажабұлы, Алтынбек Тынышқалиев, Аида Сағидолла, Ақжайық жаңалықтары.